Саламатсыз ба? Әлемдік өркениеттер пәні бойынша дәріс тақырыбы орта ғасырлардағы батыс өркениеті. Дәрістің мақсаты. Орта ғасырлық дүниедегі адам мен қоғам туралы мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Гуманизм ұғымына мағлұмат беру, ренессанс пен реформация ұғымына мағлұмат беру. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды фактілерде салыстырып талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Орта ғасырлық құндылықтар жүйесі дағдарысының салдарына зерттеудің ғылыми негізін қалыптастыру. Орта ғасырлық батыс Еуропалық қала орнын анықтау. Орта ғасырлардағы батыс өркениеті тарихи туралы, деректер мен тарихнамасына сипаттама туралы, тарихи деректер арқылы көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Бірінші сұрағымыз – орта ғасырлық батыс Еуропалық қала. Орта ғасырлардағы Еуропа елдері өркениетін негізі Рим империясы кезінде құрылған болатын. Өркениеттің қалыптасуында маңызды рөл алған 4-7 ғасырлардағы халықтар көшу болып, варварлар тайпаларының жергілікті Рим империясы халықтарының өзара мәдени әсері нәтижесінде жүзге асты. Алғашқы байланыс Цезардың кезінде болып, 418 жылы Галияда алғашқы варвар корольдігі Везготтар Батыс Рим империясының территориясында құрылды. Осы картада көрсетілген осы мемлекеттер – Италия, Галия, назар аударыңыз. Артынша замандастары құдай қамшысы атаған Атила, осы слайдта Атила бейнесі көрсетілген, назар аударыңыз, башылығындағы ғұндар шапқыншылығы басталды. 457 жылы Бургундия аумағында варвар корольдігінің жанасы құрылды. 6-шы ғасырда Англия территориясында жете берді варвар корольдіктері құрылды. Бұл жаңадан құрылған корольдіктер Европада тұрақтылықты орната алмады. Тез құрылған мемлекеттер тарих сахнасынан жоғалып тоқтаусыз атылған варвар тайпалары шекаралар мен мемлекеттердің өзгеріп отыруына себеп болды. Қалалардың өз тәуелсіздігін жеңіп алу саяси құрылымға елеулі өзгерістер алып келді. 12-ші ғасырдың соңынан бастап Батыс Еуропа елдерінде корольдердің сословиелерді мойындауымен Англияда парламент, Франция бас штаттар, Испания кортестер және тағы басқалар құрыла бастады. Әлем туралы түсініктің өзгеруі философияға да әсер етіп, жаңа көзқарастар пайда болды. Жаңа топтар пайда болып, капиталдардың құрылауымен жаңа өнеркәсіп түрлері пайда болды. Мануфактура алғаш Англия мен Голландияда кен етек жайып, қалалармен қатар ауылды жерлерді де қамтыды. Еуропа елдеріндегі капитализм даму бір кілкі болмай, кейбір елдерде баяу дамып, король үстемдігі артты, абсолютизм. Капиталистік қатынастардың бірінші болып Батыс Еуропа елдерінде көрінуі, ежелгі грек, рим өркениеттеріндегі жоғарғы деңгейде дамыған товар, сауда қатынастарын күшті болып, сол географиялық аймақты мұраға алған Еуропа елдері болғандықтан осы жерде дамыды. Батыс Рим империясының құлауымен антикалық дүние дәуірі аяқталды, және осы 476 жылдан бастап оның түпкелей мұрагері ретінде Византия империясы қалыптасты. Византия атау қайта өрлеу жылдарында пайда болған, ал жергілікті халық өздерін Румей патшалығы Константинопольді жаңа Рим өз билеушілерін болса Рим императорларын тікелей мұрагерлері деп санады. Империяның орналасқан жері шығыс пен батыс арасында орналасқандықтан әрі ірі сауда, ірі өркениеттердің түйіскен жері болды.
Құрметті студенттер, картаға назар аударып, осы Византия империясына қараңыз. Европаға дінтану ғылымына Испаниядағы еврей және мұсылман ғалымдарының еңбектері де қолданылды. Авиценна, Авероз, Моисей Маймонид, жалпы алғанда мұсылман Испаниясында бұл кезеңде ғылым мен білім барынша дамып, антикалық грек ғалымдарының еңбектері арабшаға ғана емес, сонымен қатар латын тіліне де аударылды. Бұл еңбектер испан рационалист ғылымдары арқылы бүкіл Европа елдеріне тарады. Осы кездегі араб ғылымының көрнекті ғалымдары Аль-Кинди, Ибн Сина, Авиценна, Аль-Фараби, Ибн Аль-Хайсам, Аль-Газен, Ибн Рушд, Авероз, және тағы басқалары. Бұл деген қысқаша сипаттама Авиценна еңбектеріне, введение в анатомию, физиологию, канон врачебной науки, осы еңбектеріне назар аударыңыз. Осы слайдта Ибн Рушд, Авероз туралы қысқаша сипаттама. Авероустың еңбектері политика, государство, о разуме, және тағы басқалары. Осы слайдта Моисей Маймонид, Муше бен Маймон деген туралы айтылған сипаттама берілген. Оның еңбегі путеводитель заблудших дегені. Европадағы үстем болған теолог догматтардың ықпалына қарамастан, ақылды алға тартатын рационалистер теологияның ішінде ерекше орынға ие бола бастады. Рационализмнің дамуына әсер еткен ғалымдар француз Сигер Брабанский, итальяндық Фома Аквинский өз еңбектерінде сенім мен ақыл арасында байланыс орнатуға тырысты. 14-ші ғасырда ағылшын дінтанушы Уильям О'Кам дін ғалымдарының ақыл патшалығы болатын философияға араласуына құқығы жоқ деп баяндады. Сигер Брабанский туралы қысқаша сипаттама. Еңбектері о вечности мира, о необходимости взаимосвязи причин, вопросы о разумной душе. Осы слайдта Фома Аквинский туралы қысқаша сипаттама берілген. Назар аударыңыз. Уильям О'Кам осы слайдта көрсетілген. Қысқаша сипаттама. Оқып, назар аударыңыз. Орта ғасырларда Батыс Европа елдерінде рухани өмір шіркудің ықпалында болса да, ересістік қозғалыстар шығып отырды. 12-13 ғасырларда ересістік қозғалыстарын өршіп кеткені соншалық, католик шіркеу арнайы сот, инквизиция деген құруға мәжбір болды. Осы слайдта, құрметті студенттер, инквизиция деген туралы қысқаша сипаттама жазылған. Рухани өмірге әсер етуші басқа бір топ кезбе артистер бүкіл Европада ғана болып қоймай, сонымен қатар Византия мен Ресейде де көптен кездесті. Діни емес әдебиеттер халық ауыз әдебиеті негізінде қалыптасты. Осы слайдта инквизиция испан мемлекетінде көрсетілген. Томас Тарквемада осы испан инквизицияның басшысы болған. Назар аударыңыз. Орта ғасырларда маңызды рөл ойнайтын екі топ феодалдар мен шаруалар пайда болды. Бұл феодалдық құрылыстың қалыптасуы Европаның барлық жерінде бірдей дамымады. 5-ші ғасырда басталған процесс 12-ші ғасырға дейін жекелеген аймақта жалғасын тапты. Европаның бір орталыққа бағыну туралы ойлар 8-9 ғасырлардың өзінде бой көтере бастады. Алғаш барлық елдерде бір орталыққа бағындыру процесін жүзеге асыруға тырысқан адам ұлы Карл. Осы слайдта ұлы Карл бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Ұлы Карл Барселонадан Ютландияға дейінгі аймақты өзіне бағындырып,
800-ші жылы Папа Лев 3-ші оны Рим императоры етіп жариялады. Бірақ 843-ші жылы Верден қаласындағы шартпен державы 3 мемлекетке бөлініп кетті. Бұл деген Франция, Германия, Италия. Герман королі Отто 1-ші 962-ші жылы Италияны жаулап алып, қасиетті Рим империясын құрды. Бұл мемлекет соншалықты мықты болмаса да, ұлы Карл екеуінің державалары өркениетін құрылуына әсер етті. Батыс Европаның өркениетін бірігу идеясын күшейткен үйім бұл деген католик шіркеуі болды. Тек рухани аланда емес, сонымен қатар саяси лидерлікке ұмтылған шіркеу Европада өз үстемдігін орнату үшін жалғыз ағартушылық оған орган монастырьлықтар 6-шы ғасырдан бастап қолданды. Монастырьлықта тек дін, әдебиет емес, сонымен қатар барлық қолжазбаларды күшірімен айналасып, күнімізге жетуіне көмеген тегізді. Шіркеу мен саяси биліктің бірігуі туралы пікірлер ғасырлар бой созылған айтыс тартысқа себеп болды. Христиан жазушысы Аврелий Августиннің «Жаратқан қала» еңбегінде Құдайдың билігінің жер мен көкте болатындығын баяндап, шіркеуден де билікке орналасуын қамтамасыз етті. Бұл еңбек батыста қолдау тапқанмен шығыс шіркеу өзіне тән ерекшелікпен жақындатты. Құрметті студенттер, осы слайдта Августин Аврелийдің бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Шығыс пен батыс шіркеулерін арасындағы айырмашылық догматикалық алан мен әдет ғұрпындағы айырмашылықпен басталды. Рим қаласы өздерінің апостол Петрмен байланыстырып, жұмақтың кілтінің өздерінде екендігін алға тарта отырып, папа шіркеу басшысы деген атақ алды 4-5 ғасырларда. Құрметті студенттер, осы слайдта апостол Петр бейнесі көрсетілген, назар аударыңыз. Ұлы Карл кезеңінде шіркеуге арнайы ондық салық бүкіл Европа аумағын қамтыды. Шіркеудің билігін саяушы билеушілер де мойындап, қолданып отырды. Шіркеу мен билеуші арасындағы одақ билікке келгенде алауыздықтарға себеп болды. 11-13 ғасырларда билік үшін күресте шіркеу үстем болды. Рим папалары тек мемлекет істеріне араласып қана қоймай, сонымен қатар монархтардың жеке өміріне де араласты. 1096-1270 жылдар аралығында шіркеуден Құдай табытын құтқару үшін ұйымдастырумен 8 крест жорығы жасалынды. Осы слайдта, құрметті студенттер, 1-ші крест жорығы картасы көрсетілген. Назар аударыңыз. Рим папаларының барлығы дерлік рухани өмірге ұмтылмай, арасында өз қамдарын байлығы үшін жүргендер де болып, сол кезіндегі әдебиетте орын алды. 13-14 ғасырларда шіркеу билігі саяси аланы бетті. Күшейген билеушілер өз мемлекеттерінің нағыз қожайына айналды. Шіркеу мен билеушілердің арасындағы күрес нәтижесінде диалог болып, келешек үшін маңызды болды. Осы слайдта, құрметті студенттер, 8 крест жорығының жылдары көрсетілген. Назар аударыңыз. 1096 жылы басталып, 8-ші жорығы 1270 жылда болды. Келесі сұрағымыз бұл деген Ренессанс пен Реформация. Рухани өмірдегі өзгеріс Батыс Европа елдерінде 15-16 ғасырлардағы екі үлкен өзгеріс Ренессанс пен Реформацияға байланысты болды. Ренессанс антика дүниесіндегі мәдениеттің қайта жандануы болып, Италияда 14-ші ғасырда пайда болды. Қазіргі заман мамандары Ренессансты орталық ғасырлық қараңғандылықпен ояну деп білді. Қайта өрлеудің үлкен жетістігі философия мен әдебиетте гуманизм, адамгершіліктің пайда болуы болып табылды.
гуманистердің идеалы болып барлық ерекшелігімен көзге түсетін адамның орта ғасырлық соқыр сенімге қарсы шығуы болып табылды. Қайта өрлеу кезеңі титандық деп атауға болатын. Бұл титандар жақсылық пен жамандық арасында орналасып, қай жағын өзі таңдаса да болатын. Адам заттың жеке басын бостандығы туралы өз тәсілін реформация басқаша қолданды. 1517 жылы Германияда Мартин Лютердің бастауымен 95 тезис атты еңбегінде алғаш рет шіркеуге қарсы индульгенцияға ашық майданға шығып, папалық орнына өз көзқарасын ұсынды. Реформация Европа елдеріне тез тарап, Швейцарияда екінші орталығы туындады. Құрметті студенттер, осы слайдта Ренессанс туралы қысқаша сипаттама берілген. Назар аударыңыз. Осы слайдта реформация Европада болған туралы қысқаша сипаттама және Мартин Лютердің бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Жан Кальвин Мартин Лютердің ілеміне өзінше жаңалықтар енгізе отырып, өз ілемін туындатты. Осы слайдта, құрметті студенті, Жан Кальвиннің бейнесі көрсетілген. Реформация негізгі жетістігі адамның жеке тұлға ретінде танылуы мен Құдай мен адамның арасындағы байланыста адамның атқаратын ролі болды. Реформацияның пікірлеріне қарсы шіркеу өз үстемдігінен айырылмауы үшін күрес жүргізіп, кейбір елдерде қанды шайқастарға себеп болды. Бірақ реформация Европаның көптеген елдерінде іске асып үлгерді. Солай етіп, орта ғасырларда Европа дүниесінің қазіргі заманғы территориялық және этникалық шекаралары қалыптасты. Европаның сыртындағы иені игеру басталды. Алғашқы өкілеттік мекемелер, парламент, генерал штаттар, рейхстаг пайда болды. Орта ғасырлар дәуірі жаңа ойлап табулар мен мәдени ашылымдар бойынша да антикалық дүниеден қалыспайды. Жаңа заман қарсаңында Европа өркениеті күресуге дайын, толық шіркеу үстемдігінен құтылған әлеуметтік қатынастарды қайта құруға дайын күш ретінде қалыптасты. Құрметті студенттер, осы картада жаңа заман қарсаңында Европа өркениетінің мемлекеттерінің шекаралары қалыптасқан туралы көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәрістің бекіту сұрақтары. Бұл сұрақтар деген силабусты көрсетілген. Дайындалыңыз. Оқып дайындалыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс бойынша ұсынылатын әдебиеттер тізімі. Осы слайдта да әдебиеттер тізімі және интернет ресурстар көрсетілген. Назар аударыңыз. Осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Сау болыңыз.